30 тамыз Қазақстан Республикасының Конституция күні. 1995 жылдың 30 тамызында елімізде бүкіл халықтық референдум өтіп, Қазақстанның жаңа ата заңы қабылданды. Мерекелік датаға орай облыстық қылмыстық атқару жүйесі департаменті салтанатты шара ұйымдастырды. Шараға ардагерлер сондаяқ департаменттің жеке құрамы қатысты. Облыстық қылмыстық атқару жүйесі департаменті бастығының міндетін атқарушы Игілік Хасенов барша қазақстандықты атаулы мерекемен құттықтады. Мереке күні еңбегімен ерекшеленген бірқатар қызметкердің шені жоғарылады. Марапатталғандардың бірі Замира Мадеева, номері 65-ші мекемеде кезекші бөлімінде еңбек етеді. Кеудесіне қылмыстық атқару жүйесінің үздігі төс белгісін қадады. Осыған қоса Ақмола облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің басшылығымен де менің қызметім аталып өтті. Ең үздік бейнеролик атауында біздің мекеме жүлделі орын алды. Және де мен қызметім үшін алғыс хат алдым. Сондықтан осы барлық жұмыстарымның қазір жемісін көріп жатқаныма өте қуаныштымын. Барша Көкшетау қаласының және Ақмола облысының тұрғындары мен қонақтарын келе жатқан Конституция күнімен құттықтаймын. Еліміз аман, аспанымыз ашық, әрдайым болсын. Ішкі істер министрі және департамент бастығы бірқатар қызметкерлерді марапаттады. Барлығын келе жатқан мерекемен құттықтағым келеді. Баршаңызға зор денсаулық, табыс, бар жақсылық тілеймін. Мерекелік шара жергілікті өнерпаздардың концертіне аласты. Жанар Мұқышева, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.